астанадағы балабақшылардың бірінен шу шықты осы жолы мүгедек баланы аяусыз ұрып жатқан тәрбиешінің әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған ал мектепке дейінгі мекеме жергілікті бюджеттен ақша алып отырған мемлекеттің бақылауында тұратын орында мұндай жағдай қалай орын алып жүр тәрбиеші қандай жаза арқалауы мүмкін балабақшаның өзі жабыла ма өмір серікбекұлы анықтап көрді мына жантүршігерлік кадрлар әлеуметтік желіге лезде тарап кетті тәрбиешінің баланы ұрып жұлқылап жатқаны жаныңа батат. ал үлкен кісінің дәрменсіз күйдегі бөбекті тұншықтырғаны тіпті нонсенс оқиға астанадағы баламай мүгедек балаларды әлеуметтік қорғау орталығында болған қалалық әкімдік өкілдері мекемедегі үш қызметкер қазір жұмыстан қуылды дейді бұл азаматтар осы орталықта былтырдан бері жұмыс істеп келеді екен в отношении орталық директоры болған оқиғаны растап отыр мұндай жағдай бұл мекемеде бірінші рет болып тұр орталық жекеменшік болғанымен біздің мамандар тексеріс жүргізіп тұрады менің ойымша тәрбиешілер эмоциясын ұстай алмаған жазалау жағын құзырлы орган қызметкерлері шешеді маманның сөзінше балалардың денесі көгермеген қатты соқының белгілері байқалмайды екен алайда бейнебақылау камерасынан көрген видеомыз оны растамайтыны айдан анық тәрбиешілердің соққысына шығылған балалардың ата аналары полицияға арызданыпты қазір қылмыстық іс тіркеліп тексеріс жүргізіліп жатыр екен алматы аудандық полиция басқармасының қызметкерлері қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің жүз бабымен қылмыстық іс қозғады іске қатысты тиісті сараптамалар тағайындалды олардың нәтижелері бойынша кінәлі адамдарға қатысты қолданыстағы заңнамаға сәйкес шешім қабылданатын болады тәрбиешісінен зәбір көрген балалардың атаналары аналары қазір оларды басқа балабақшаға көшіріп жатыр екен ал мына баламай атты мүгедек балаларды әлеуметтік қолдау орталығы жұмысын тоқтатпайды себебі бұған жылдың басында бюджеттен қаржы бөлініп қойыпты өмір серікбекұлы нұрлан өтегенов ринат өтеев алматы телеарнасы астана